Тұңғыш президент күні Петропавлдық 93 жас отбасы қоныстойын тойлады. Қол жетімді баспана 2020 бағдарламасы бойынша бой көтерген тұрғын үй құрылысына ел қазынасынан 540 миллион теңге жұмсалыпты. Бұл облыс орталығында пайдалануға берілген жалғыз нысан емес. Бұл туралы толығырақ баяндап беру үшін бізбен тікелей байланысқа солтүстік өңірдегі тілшіміз Айдарбек Айтмұхамбетұлы шыққалы тұр. Қайырлы күн, Айдарбек, сөз сізгіні өзіңізде. Рахмет, Марал. Армағайын, я жел 90 жағымды жаңалықтармен басталып жатыр. Бүгін бізде жас отбасылар баспаналы болды. Енді олар өз балаларында қайда береміз деп уайымдамайды. Өйткені бүгін облыс орталығында және де 42 орындық балабақша ашылды. Жоба мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында жүзеге асып отыр. Кәсіпкер ескі ғимаратты сатып алып, оны қалпына келтірді. Бұл балаларды мектепке дейінгі тәрбиемен, ал адамдарды жұмыспен қамтуға мүмкіндік береді. Ал қазір біз Береке ықшам ауданында тұрмыз. Мұнда жаңа ғана 93 пәтердің кілттері табысталды. Олардың барлығы жас отбасыларға берілді. Қоныс тойын тойлап жатқандардың бірі Әбділмановтар әулеті. Руслан мен Римма екі бала тәрбиелеп отыр. Руслан, бұл баспананы қанша күттіңіздер? Бұл баспананы көп күткен жоқпыз. Жыл басында жас отбасы бағдарламасы бойынша құжаттар жинала басталды. Сол кезде біз құжаттарды тапсырдық. Енді бүгін біз алғашқы президент мейрамы күні осы кілтке ие болдық. Оған дейін біз ата-аналармен бірге тұрдық. Енді біз елбасының арқасында өз пәтерімізге ие болдық. Сұхбатыңызға рахмет, қуаныш құтты болсын. Айта кетейін, бүгінгі таңда Петропавл қаласында 10 мыңнан астам адам пәтер кезегінде тұр. Бұл мәселе кезең-кезеңмен өз шешімін таппақ. Осы жыл облыс орталығында 40 мың шаршы метр үй пайдалануға беріледі деп жоспарланып отыр. Мендегі бар ақпар осы. Марал. Рахмет, Айдарбек. Пәтер алған жас отбасылардың қуанышына ортақпыз.